Ақтөбеде екі күн бойы тоқтамай жауған қалын қардың үстінен асфальт төселіп жатыр. Қыстың аязды күні қала көшелеріне жол төсеуді бастаған мердігер компанияның әрекеті тұрғындарды әрине таңғалдырып отыр. Өйткені кейбір ақтөбеліктер қалын қар мен көктайғақтың үстінен төселген жолдың сапасына күмәнмен қарайды. Және жол салуға бөлінген қаржы далаға кеткенмен тең болды ғой дейді. Айта кетейік, Ақтөбе қаласы бойынша 2016 жылы жолдарды жөндеуге 3 миллиардтан астам қаржы бөлінген. Ақтөбеде жол төсеудің жаңаша тәсілі пайда болды. Жазда төсеп үлгермеген асфальтты Ақтөбенің мердігер компаниялары қыстың аязы мен боранында жарыса салып жатыр. Мысалы, мына көшенің тұрғындарына 20 жыл бойы күткен тас жолды қыс келгенде салып беріпті. Онда да жұмыс күндіз емес, қараңғы түнде басталды дейді тұрғындар. Қар үстіне төселіп жатқан жолды көрген Қамбар Тілегеновтің өзі таңғалғанын айтады. Боран бола тұрған төсеп жатқанды айттық түнде. Мына қалай мына жол бола ма деп. Мына салып жатқандар. Ақшасы төлен қойды, салымыз керек дейді. Қар үстіне төселіп жатқан тас жолдар тек бұл көшеде ғана емес. Қаланың бірнеше жерінде жол салу жұмыстары әлі қызу жүріп жатыр. Тіпті қар араласқан топыраққа жұмысшылар кеспек қырлы тастарды салып әлек. Ал қаладағы бұл қарқынды жұмыстар туралы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі басшысының орынбасары Руслан Төреғали кезекті еңбек демалысын сылтауратып ештеңе айтқысы келмеді. Оны мен ол кезде болашын, жұмыс істемеймін. Алғашында ештеңе білмеймін дегенше, артынша қыста салынған жолдардың құрамымен таныстырды. Айтуынша, асфальтқа қосылған қоспалар 40 градус аязға дейін шыдайды екен. Бұл, яғни, битумды қоспа асфальт жамылсын, яғни, асфальт жамылсын өзінің температурасы 30-40 градуста, 40 градус көлемінде де салға болатын присадка болып табылады. Осылайша шенділер қыстың қақаған аязында қар үстінде төселіп жатқан тас жолдардың сапасына шаң жуытар емес. Айтуларынша, егер ертең көктемде су жаңа жолдар қармен бірге еріп ағып кететін болса, мердігер компаниялар өз қаражатына қайта салып беретін болады. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбеден.